Сәлеметсіздер ме? Бүгін интеллект деген не және ол адамның денсаулығына қалай әсер ететінін айтамыз. Видеоны соңына дейін тыңдасаңыз, өзіңізде қандай интеллект барын білесіз және интеллектінің қай түрі адамның стресске түспеу үшін аса маңызды екенін де айтып беретін боламын. Интеллект ұғымы бәрімізге таныс. Адамның ақыл-ой қабілетінің бүкіл болмысын таным деп атайды. Танымды біз ұстап көре алмаймыз, тек ұғынамыз. Жансыз санадан тыс дүние. Сондықтан интеллектінің не екенін тану үшін оның қасиетін, болмысын түсінгіміз келеді. Психологтар интеллект ұғымын тереңірек қарастыру үшін оның түрлерін бөліп көрсеткен екен. Интеллект латын тілінен аударғанда таным, ұғыну, аңдау дегенді білдіреді. Яғни жеке тұлғаның ақыл-ой қабілеті. Ақыл-ой сезімі адамның таным әрекетімен байланысты. Интеллект адамның болмысты тануының негізгі нысаны. Интеллект қандай қызмет атқарады? Ол оқуға деген қабілеттілік, қоршаған ортаның заңдылықтарын белсенді меңгеруге қабілеттілік. Бір қызығы интеллектіні ген арқылы, яғни ұрпақтың тегімен келетін құбылыс деп анықтама береді. Сол сияқты оның қалыптасуына ұлттық ерекшелік пен адамның өскен ортасы да әсер етеді екен. Интеллектінің түрлері өте көп. Алғашқы кездері IQ, яғни ақыл-ой коэффициенті деген интеллектіні маңызды деп танып келдік. Соңғы 5-7 жыл шамасында EQ, яғни эмоционалды интеллект одан маңызды екен деген пікірлерді де жиі естіп жүрміз. Себебі эмоционалды интеллект басқалармен өзара әрекеттесудің табысты кілті. Сонымен эмоционалды интеллект, яғни EQ, бұл өзіңіздің эмоцияларыңызды позитивті түрде анықтау, пайдалану, түсіну және басқару қабілеті. Мысалы, стрессті жеңілдету, қиындықтарды жеңу және жанжалды басу. Сондай-ақ бұл қабілет басқа адамдардың эмоционалды күйін тануға мүмкіндік береді. Эмоционалды интеллектіні зерттеу мен оны іс жүзінде қолдану арасында үлкен айырмашылық бар. Эмоционалды интеллект 5 компоненттен тұрады. Бірінші, өзін-өзі тану. Сіз өзіңіздің эмоцияларыңызды түсінуге тырысасыз және олардың сіздің ойларыңыз бен мінез құлқыңызға қалай әсер ететінін анықтайсыз. Егер өзіңіздің мықты және әлсіз жақтарыңызды білсеңіз, өзіңізге деген сенімділік артады. Екінші, өзін-өзі бақылау. Өзіңізді бақылау арқылы импульсивті сезімдерді, қарым-қатынастағы эмоцияларыңызды басқаруға бейімделесіз. Үшінші, жанашырлық. Осы арқылы адамдармен жақсы ара-қатынаста болуды үйренесіз, оларға көмек қолын созасыз. Төртінші, мотивация. Өз мақсатыңызды елестету арқылы арманыңызға жету жолындағы әрбір қадамды нық басасыз. Бесінші, әлеуметтік дағдылар. Сіз басқа адамдардың эмоцияларын, қажеттіліктері мен мәселелерін түсіне аласыз. Қоғамда өзіңізді жайлы сезінесіз және ұжым ішіндегі жанжалды да шеше аласыз. Сонымен, неліктен эмоционалды интеллект өте маңызды? Тұлғаның керемет академиялық білімі болғанмен, жұмыста да, жеке кәсібінде де әлеуметтік тұрғыдан қабілетсіз болуы мүмкін. Жоғары IQ ешқашан жалғыз өзі сәтті нәтижеге кепілдік бола алмайды. Яғни бұл дегеніміз IQ мен EQ бір-бірін күшейтеді деген сөз. Осылайша эмоционалды интеллект мыналарға әсер етеді деп тұжырымдауға болады. Мектептегі үлгерім және жұмыстағы өнімділік. Эмоционалды интеллект сізге жұмыс орнындағы күрделі әлеуметтік қатынастарды бағдарлауға, көшбасшы болуға, сондай-ақ мансапта жетістіктерге жетуге көмектеседі. Көптеген компаниялар үміткерлердің эмоционалды интеллектісін сұхбат кезінде бағалайды. Оны кәсіби құзыреттіліктен кем емес деп есептейді. Денсаулық. Егер сіз эмоцияларыңызды басқара алмасаңыз, онда сіз стрессті де басқара алмайсыз. Бұл денсаулықтың күрделі мәселелеріне әкелуі мүмкін. Бақыланбайтын стресс қан қысымын көтереді, иммундық жүйені басады, инфаркт қаупін арттырады және бедеулікке ықпал етуі мүмкін, қартаюды да жеделдетуі мүмкін. Келесі психикалық жағдай. Бақыланбайтын эмоциялар мен стресс психикалық денсаулыққа әсер етеді. Бұл сізді мазасыздық пен депрессияға әкеп соқтырады. Егер сіз өзіңіздің эмоцияларыңызды басқара алмасаңыз, сіз тұрақты қарым-қатынас орната алмайсыз.
нәтижесінде жалғыздыққа тап боласыз. Дегенмен америкалық психолог интеллектінің түрі көп болса да, солардың басты 9-ын ажыратып көрсеткен екен. Лингвистикалық интеллект, музыкалық интеллект, логикалық математикалық интеллект, кеңістікті ажырату интеллект, экзистенциалды интеллект, дене кинестетикалық интеллект, тұлға аралық тұлға ішілік интеллект және натуралистік интеллект. Бұлар күнделікті өмірде айтып жүрген қабілетке тікелей байланысты. Мәселен, ән айтатын, әуенді жылдам қабылдап, домбыраны тез үйреніп алатын адамды мынау әнші, сазгер, сондай ұғымпаз деп жатамыз. Мұның еш әбестігі жоқ. Тек музыкалық қабілет дамыған адамның бойынан табылар қасиеттер ғана. Бұл қабілет сізде болмаса, онда аталған интеллектінің басқа біреуі сіздің бойыңыздан табылары шүбәсіз. Ендеше әрі қарай әр интеллектіге жеке-жеке тоқталайық. Осылардың қайсысы сіздің бойыңызда бар? Бірінші, лингвистикалық интеллект. Бұл дамыған адам тіл үйренуге, көркем, шешен сөйлеуге бейім келеді. Ана тілінің де, үйренген шет тілінің де ой-қырын, заңдылығын жақсы біледі. Тілді тез үйреніп алады, тіпті кейбірі білмейтін тілдің өзін сырттан түсініп тұрады. Сыныптастардың ішінде тілге бейім оқушының барын өзіңіз де байқаған шығарсыз. Ондайлар әр сыныпта, әр ортада бар. Түйсігінде лингвистикалық интеллектісі дамыған адамнан ақын, жазушы, тілші, ғалым, аудармашы, дипломат, спикер, диктор, заңгер сынды тіл мамандығына қатысты тұлғалар шығады. Мұндай адамдар тіл табысқыш болып келеді. Екінші, логикалық математикалық интеллект. Ат айтып тұрғандай, адамның есептей алу, санай және санмен жұмыс істеу, математикалық ұғымдарды түсіну қабілеті. Мұндай қабілеті дамыған адам логикалық есеппен жұмбақты жақсы шешеді, шахмат ойнауды ұнатады. Құрдастарымен салыстырғанда абстрактілі ойлау деңгейі басым. Сондықтан геометриялық кеңістікті көз алдына еркін елестетіп, өзгеше әлемнің құрылымын дәл көре алады. Қарапайым өмірде басынан бір жағдай не оқиға өтсе, оған логикалық талдау жасап, себебі мен салдарын, жалпы ситуациялық байланысын тез саралай алады. Математикасы мықты, логикалық ойлау жақсы оқушы кез келген мектепте, сыныпта бар. Оны да өзіңіз талай байқаған боларсыз. Келесі, кеңістікті ажырату интеллектісі. Адамның кеңістікті, әлемді не қоршаған ортасын санасында бейнелей алу қабілеті. Бұл кәдімгі ұшқыштың әуе кеңістігін, теңізшінің су аймағын ойша не көзше ажыратып, бағыт пен жол табуына ұқсас құбылыс. Мүсінші ойша шаблон жасап, бейнені сомдап шығады. Кейде шахматшы да алды-артын ойластырып, кеңістікті келістіру арқылы тактика құрады. Сыныпта суретті жақсы салатын, сызбаны күшті сызатын оқушы да бар шығар. Егер сізде кеңістікті ажырату интеллектісі басым болса, және шығармашылықты ұнатсаңыз, онда музыкант немесе жазушы болудан гөрі суретші не мүсінші, сәулетші болуға қабілетіңіз зор. Сол сияқты анатомия және топология, жағрапия сынды кейбір ғалымдар үшін де кеңістік интеллектісі аса қажет. Келесі, дене қозғалыс интеллектісі. Адамның спортқа, өнерге қаншалық бейім екенін көрсететін қабілет. Мұндай интеллект дамыған адамның денесі икемді жақсы билейді, өз қолымен заттар жасағанды ұнатады, физикалық төзімділік шебер келеді. Ондай балалардан спортшы, театрда өнер көрсететін биші, актер шығады екен. Экзистенциалды интеллект өмірді пәлсапалық тұрғыдан қабылдауды үйрететін қабілет. Мұндай қабілет дамыған адамдардан психолог, саясаткер, ғалым, философ, дінтанушы шығады. Адамның қасиеттері өмірдің мәні туралы сұрақтарға жауап іздеу, үнемі ой қорытуға бейім, пікірталас және дауларды жақсы көреді. Басқа адамдардың түсініктері мен идеяларын зерттейді, потенциалды мансабы психоаналитик, дін саласының маманы. Музыкалық интеллект аты айтып тұрғандай, адамның әуен мен музыканы ести ажырата алу қабілеті. Мұндай қабілеті мықты адамдар әуен мен өлең сөзін тез жаттайды, әуеннің ырғағын тез меңгереді, күшті жақтары ырғақ сезімі есту және музыкалық талант. Тұлғааралық интеллект бұл басқа адамдармен түсінісу және қарым-қатынас жасау, тіл табысу қабілеті. Бұл қасиет бәрімізге қажет. Әсіресе бөтен адамдармен үнемі қарым-қатынас жасайтын кез келген адам тұлғааралық қатынастардың шебері болу керек. Мұғалім, дәрігер, сатушы не саясаткерге тұлғааралық таным аса қажет. Тұлғашылық интеллект эмоционалды интеллектке өте ұқсас, яғни адамның өзінің сезімі мен эмоциясын тани алуы. Тұлғашылық интеллектісі дамыған адам өзінің мінезін, жақсы қасиеті мен жаман қасиетін, кемшілігі мен артықшылығын жақсы біледі.
қателіктен сабақ алады, өзін бағалай, сынай біледі, өзін қалай басқаруды жалғыз біледі және жалғыз жұмыс істегенді жөн көреді. Ақылдың бұл түрі өзін өзі тануға көмектеседі. Психолог, мұғалім мен тәрбиешілер интеллектінің осы түрі дамыған адамдардан шығады. Соңғы натуралистік интеллект. Табиғатты және оны мекендейтін барлық тірі заттарды оқу және түсіну қабілеті. Мықты жақтары қоршаған ортаны зерттей білу, қасиеттері ботаника, биология, зоология сияқты пәндерге қызығушылық танытады. Олар бағбандықты жақсы көреді, жаяу, ашық ауада серуендегенді жақсы көреді. Олардың потенциалды мансабы биолог, табиғат қорғаушысы болу. Енді осы интеллектілердің ішінде ең басты 4 интеллектіні атап кеткіміз келеді. Барлық адамға қажетті физикалық интеллект, зияткерлік интеллект, эмоционалды интеллект және рухани интеллект. Мұны Стивен Кови айтқан екен. Ал алдыңғы 9 түрлі интеллектінің ішіндегі кейбір интеллектілер осы интеллектілермен қатар келіп жатса, онда қуану керек. Ол адам табысқа көбірек жетеді. Біз жоғарыда айтып кеткендей, осы интеллектілердің бәріне де ең маңызды бір интеллектіге тоқталғымыз келеді. Ол эмоционалды интеллект. Сонымен эмоционалды интеллектті қалыптастыруға не көмектеседі? Біз мынандай нәрселерді атап өткіміз келеді. Олар өзін өзі тану. Мысалы, сіздің ашу ызаңызды, қайғыңызды, қорқыныш пен қуанышты қабылдау қабілетіңізге өмірлік тәжірибеңіз тікелей әсер етеді делік. Өзіңізге бірнеше сұрақ қойыңыз. Эмоциялар асқазан, тамақ немесе кеуде жүйесіне физикалық әсерін тигізе ме? Мимикаңызда айқын көрінетін сезімдерді бастан кешірдіңіз бе? Басқалардың және өзіңіздің назарыңызды толық аударатын күй кешіп көрдіңіз бе? Шешім қабылдағанда эмоцияларыңызды басқара аласыз ба? Осы сұрақтарға жауап беру арқылы эмоцияңызды басқару деңгейін анықтаңыз. Өзіңізді тануға бір қадам жақындататын әсерлерді біліңіз. Ондай әдіс тәсілдерді зейінділікке баулу деп айтуға болады, өзін-өзі бақылау деп айтуға болады. Және де зейінді көбінесе медитациямен байланыстырамыз. Бұл кейде мазасыздық туған кезде мінезді тәрбиелеуге, тыныштық күйін орнатуға бізге әсер етеді. Сол сияқты күнделік жазу, әр күннің соңында өзіңізге не болды, өзіңізді қалай сезіндіңіз және қиындықтардан қалай шыққаныңызды жазып отырып, мерзімді түрде қайта қарап, жағдайларыңызды талдап, қорытынды жасауға үйреніңіз. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет.